Джеки Чан туралы фильм көріп алған кезде. Не болды, көттен перілген мысық ұқсап, хо хо деп? Просто бүгін мен каратэге барғам. Джеки Чан тренер болды, прикинь? Түсінде ма? Көтімде, ой, то есть өнімде. Маған жестко төбелеседі екенсің деді. Болды. А, ой. Ал көрсет сен Джеки Чан, Меки Чан не үйреткен. Папа, көрсетпей ақ қояйын, талқылас. Ей, мен саған көрсет дедім. По идее, мен сол жерден шығарып жіберді сол прием үшін. Не, сондай жынды прием ба, не? Иә. Жарайды, мен шыдаймын, маған көрсетсеші енді. Хорошо, мой повелитель, шотландский удар. Секунду, операциясы.